Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігі мектепке дейінгі және орта білім комитеті төрайымы Гүлмира Каримова және Дарын Республикалық ғылыми сенатор Гүлмира Каримова кенеттен қайтыс болды. Казинформ сайтының мәліметі бойынша жаңадан сайланған сенатор Гүлмира Каримова кенеттен қайтыс болды деп хабарлайды Қазақстан Республикасы парламентінің сенатының баспасөз қызметі. Бүгін түнде жаңадан сайланған сенатор Гүлмира Каримова 46 жасқа қараған шағында кенеттен қайтыс болғанын қайғыра хабарлаймыз. Оған алдын ала анафилаксиялық шок деген диагноз қойылып отыр. Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаттары мен аппараты Гүлмира Райымбек қызының туыстары мен жақындарына көңіл айтады делінген хабарламада. Гүлмира Райымбек қызы Каримова 1977 жылы 13 тамызда дүниеге келді. Петропавл қаласында туған. Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің бастауыш сынып мұғалімі, Көкшетау университеті қаржы бакалавры, Омбы мемлекеттік педагогикалық университетінде магистратура, педагогикалық білім мамандығы бойынша бітірген. 2021 жылдың қыркүйегінен бастап Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі мектепке дейінгі және орта білім комитетінің төрайымы болды. 2023 жылы 14 қаңтарда өткен сенат сайлауында Солтүстік Қазақстан облысынан жоғарғы палатаға депутат болып сайланды.